Қайырлы күн, назарларыңызда Астана қаласы коммуникациялар қызметінің онлайн баспасөз мәслихаты. Добрый день, мы начинаем онлайн-брифинг пресс-центра службы коммуникации города Астаны. Бүгінгі брифингтің тақырыбы Астана қаласы мәслихатының қызметі туралы болмақ. Тема сегодняшнего брифинга о деятельности мәслихата города Астаны. Құрметті брифингке қатысушылар, сұрақтарыңыз болса, орталықтың әлеуметтік желідегі Instagram, Facebook парақшаларына қалдыра аласыздар. Бүгінгі брифингтің спикері Каналимов Ерлан Ермекұлы, Астана қаласы мәслихатының төрағасы. Құрметті Ерлан Ермекұлы, сөз кезегі өзіңізде, мархабат. Қайырлы күн, құрметті брифингке қатысушылар, құрметті елордалықтар. Ең алдымен осы біздің осы жерге шақырғандарыңызға алғысымды білдіргім келеді. Енді өздеріңіз білесіздер, өткен мәжіліс және барлық деңгейдегі мәслихаттың сайлауы мынау елімізде өтіп жатқан маңызды саяси модернизациялаудың негізгі маңызды сатыларының бірі болып саналады. Өйткені мәслихаттарды қалыптастыру, мәжілісті қалыптастыру принциптері өзгерді, заңдарға өзгеріс енгізілді. Енді бүгінгі күні елордамыздың мәслихатында бізде 34 депутат бар. Қала санының өсуіне байланысты 7-ші шақырылыммен салыстырғанда 3 мандатқа көбейді. Ол 34 депутаттың 17-сі бізде бір мандаттық округтерден тікелей халықпен сайланған депутаттар, 17 депутат партиялық тізім бойынша. Бүгінгі күні мәслихаттың құрамында 4 партияның өкілдері бар, және 4 партияның ішінен 2 партия жеке фракция құрды, өзінің жұмыс фракциясын. Ол Аманат партиясы мен Ақ жол партиясы. Енді өздеріңіз білесіздер, мәслихат қалыптасқаннан кейін жеке өзінің комиссияларын құрады. Бүгінгі күні мәслихаттың құрамында 4 комиссия жұмыс істеп жатыр. Депутаттардың барлығы сол 4 комиссияға бөлінген. Негізгі 4 комиссия елордамыздың, Астанамыздың барлық саласын қамтиды. Және де сол 4 тұрақты комиссияның 2 төрағасы бізде тұрақты түрде мәслихаттың штатында жұмыс істейді. Қаңтар айының 1-нен бастап. Сондықтан да жалпы мәслихаттың жұмысы бізде ашық түрде өтеді, өздеріңіз біліп отқандай. Өзіміздің жаңағы сайттарымыз жұмыс істейді, ресми. Оған қоса мәслихаттың отырыстарының барлығы бізде тікелей эфирде. Ол жаңағы ашық, халыққа жақын болу және ашық қағидатына сәйкес атқарылып жатқан дүние. Одан кейінгі бас аударатын мәселе 7-ші шақырылымдағыдай бізде 8-ші шақырылым депутаттары барлығы жаңағы құр отырыстар емес, бізде негізгі назар жаңа көшпелі отырыстарға біз бөлеміз көп назарды. Өйткені адамдарымыз, депутаттар барып, адамдармен кездесіп, сол жердегі жұмыскерлердің қал жағдайын біліп, әр мәселенің, әр болып жатқан проблемалық мәселелердің мән-қанығын анықтап, өздері көздерімен көріп, объективті шешім қабылдауға үлкен көмек береді. Сол себепті біздің басты мақсат жаңағы көшпелі отырыстар, мынау сырттарды барып аралап, нысандарды аралап, өз көздерімен көріп, танысып, оң баға беріп, және де проблемалармен толыққанды танысып, сол шешім қабылдау. Тағы бір мәселе айтып өтетін, бізде мынау 17 округ бойынша бір мандат сайланған депутаттар жеке өзінің жол карталарын бекіттік біз дайындап. Ол жерде жол картасына негіз болған ең басты мәселе сол округтегі өзіміздің азаматтарының, біріншіден елордамыздың тұрғындарының көтеріп келе жатқан күрделі мәселелерін жинақтап, соны шешу жолдарын қарастыру болды. 17 округ бойынша бізде жол карталары алдағы 5 жылға арнап бекітілді. Ол жерде көтерілген жүйелі шешім таппай келе жатқан мәселелер бар. Одан кейін мынау сайлау алдында өзіміздің азаматтардың, сайлаушылардың, тұрғындардың, сол округтың жаңағы шығып жатқан депутаттардың, сол тұрғындардың көтерген мәселелерін біз толыққанды жүйелеп, бір жүйеге келтіріп, шешу жолдарын қарастырып қойдық. Енді бүгінгі күні сол 17 округтың жол карталары бойынша
мәселелердің 30% шешілді деп айтуға болады жарты жылдың ішінде. Ол мәселелердің базы біздің тұрақты бақылауымызда. Оған қоса әр депутат партиялық тізіммен сайланған депутат болсын, бір мандаттық болсын, өзінің азаматтарды қабылдау кестесі бар. Ол кестеде бүкіл әлеуметтік желіде, сайттарда бәрінде ашық түрде жарияланған. Бұл жерде ең басты мәселе жаңағы тұрғындарды жеке мәселесімен қабылдап, сол кісілердің көтерген мәселелерін шешу болып табылады. Онда бізде жеке рейтингтік жүйеміз бар бекітілген. Бұл жерде партиялық депутаттар партияның базасында да қабылдайды, және өздеріңіз білесіздер, бейбітшілік 9 мекенжайында орналасқан Астана қаласы мәслихатының қоғамдық қабылдау бөлімі бар. Сол жерде де жеке кесте бекітілген. Қысқаша жұмыс осылай. Құрметті Ерлан Ермекұлы, баяндамаңызға рахмет. Сұрақ-жауап кезеңіне өтетін боламыз. Бірінші сұрақ. Қазіргі таңда депутаттар қандай жұмыс атқарып жатыр? Негізгі бағытын атап өте аласыз ба? Жаңа айтып өткендей, біріншіден әр депутаттың өзінің, бір мандаттық депутаттардың өзінің жеке жол картасы бар. Жаңа айтып өттім сіздерге мен. Ол жол картасының негізі болып табылатыны сол округтың тұрғындарының проблемалық сұрақтары. Соны шешу болып табылады біріншіден. Екіншіден, өзінің әр депутаттың өзі жаңа 4 комиссияға бөлінген. Сол комиссияның құзырет аясында жұмыстарын атқарады әрқайсы депутаттың. Және партиялық депутаттарда бізде жеке әр партияның өзінің сайлауалды бағдарламасы болды ғой. Сол бағдарламасының жауапты пункттеріне бекітілген депутаттар бар біздің. Сол жұмыстарды атқару бойынша жұмыс жасап жатыр қазір уақытта. Енді оған қоса жалпы қалалық мәслихаттың әр 90-ға бекітілетін жұмыс жоспары бар. Сол жұмыс жоспары аясында жұмыс істейді. Ең бастысы мына өзіміздің депутаттардың мәселесі ол жаңағы қала халқының тұрмысын, әлеуметтік жағдайын және қауіпсіздігін күшейту, соған ықпал жасап, жағдай жасау болып табылады. Жауабыңызға рахмет. Келесі сұрақ. Елорданың автобус паркі қалай жаңартылады? Кімнің есебінен және жаңа автобустар маршруттарын жасау кезінде қала тұрғындарының пікірі ескеріле ме? Рахмет, өте маңызды сұрақ. Өйткені соңғы 5 жылда бізде қоғамдық көлік мәселесі рейтинг бойынша топ 3 сұрақтың ішінде ең бірінші орын алады. Өйткені қоғамдық көлік мәселесін айтқан кезде 1,5 миллиондық өзіміздің астанамызға өте күрделі болып табылады бүгінгі күні. Өйткені жаңағы көліктердің, қоғамдық көліктің жетіспеушілігі, жылы аялдамалары бар, автобус аялдамаларының жағдайы, жаңағы маршруттың арасындағы интервалы, жүру қозғалыс интервалы өте күрделі мәселе. Оның бәрі қысқы уақытта аса сезіледі халыққа. Сол себепті қала әкімімен бірлесіп біз осы мәселе бойынша арнайы жиналыс өткізген болатынбыз. Және сол жиналыстың нәтижесінде қаламызға жаңадан 400 автобус сатып алу мәселесі шешілді. Оны депутаттар бір ауыздан қолдап, жергілікті бюджет есебінен қаражатын бөлдік. Ол автобустар өзіміздің Қазақстанда жиналып жатқан автобустар. Бүгінгі күні 90 автобус келді қалаға. Және де жылдың аяғына дейін сол қалған автобустардың бар келетін болады. Бірінші кезекте ол автобустардың міндеті жаңағы шағым көп түскен маршруттардың интервалын қысқарту. Екіншіден, жаңадан салынған шағын аудандар мен тұрғын алаптарына жаңа бағдарлар ашу. Үшіншіден, бүкіл мынау қоғамдық көлік жүйесін оңтайландырып жаңғырту болып табылады. Енді жаңа айтып отырсыз ғой, тұрғындардың ескертулері. Әрине, біз мынау Айкомек қызметіндегі 1 жыл бойы, 2 жыл бойы тұрғындардан келіп түскен шағымдарға, арыздарға, өтініштерге қазір талдау жүргізіліп жатыр жалпы. Сол талдау біткен соң қай бағыттағы
автобустар саны арттырады, қай бағыттарға көбейтіледі, қай бағытқа қосымша қосылады деген ақпаратпен біз бөлісе аламыз. Әзірше сол талдау жүріп жатыр қазір бүгінгі күні. Следующий вопрос. Как будет решаться проблемные вопросы маломобильных граждан инватакси? Тоже немаловажный вопрос. На сегодняшний день у нас по городу почти 33 тысячи инвалидов, маломобильных групп у нас населения, которые относятся к категории СУСН. Инватакси проблема есть. На сегодняшний день, в принципе, уже с инвестором, который будет решать вопрос инватакси, переговоры прошли на уровне акима города. Мы также обсудили на заседании постоянной комиссии маслихата данный вопрос. На сегодняшний день уже решается вопрос об увеличении инватакси до 100 единиц автомашин, которые будут покрывать всю потребность по городу. Но мы должны понимать, что город растет, да, и все маломобильные граждане хотят участвовать активно в жизнедеятельности, то есть они тоже хотят ездить в торговые центры по своим каким-то личным делам, хотя бы в ЦОНы по оформлению документов и так далее. Возможно, торговый центр там на закуп, может быть, медобъекты там на получение каких-то определенных медицинских, социальных и иных бытовых услуг. То есть мы это все понимаем, поэтому в первую очередь сейчас решается вопрос. На следующий год, возможно, еще увеличатся эти вопросы. Да. Конечно, были разного рода предложения, что мы монетизировали данный вопрос и так далее. Но монетизация данный вопрос не решит, потому что специально оборудованных и пригодных машин должны быть для, скажем, по дислокации для езды по городу нужны специальные машины, то есть специально оборудованные, которые могут инвалидную коляску фиксировать и так далее. То есть, поэтому эти вопросы все полностью обсуждены, и уже решение есть, я как говорил до этого, до 100 машин будет повезен автопарк. Уже сейчас прибывают новые машины, да, и в этом году до конца года до 100 машин будет уже. Следующий вопрос. На одном совещании вы сказали, что Астана является единственным городом в стране, где не готовят педагогические кадры. Появятся ли в вообразимом будущем вузы, которые займутся подготовкой педагогов? Да, здесь, честно сказать, подготовка педагогических кадров, учителей наших, она очень такой важный вопрос тоже в городе, потому что реально столица является одним из тех регионов, у кого нет собственного вуза, пединститута, либо педуниверситета, который готовит своих кадров. Но данный вопрос год назад мы уже через ГЧП проект провели. Университет Астана сейчас начал готовить кадров, уже второй год готовит, третий год почти уже готовит кадры. Это порядка 800 преподавателей, да, плюс еще 300 у нас на медспециальности медицинские. То есть, зная, что у нас будет потребность в будущем в этих кадрах, мы уже тогда приступили к размещению грантов акимата города в целом. Да, оно поддержано. Это персональные гранты акима города еще есть, и акимата города есть в целом. Данные гранты позволят решать дефицит кадров на местном уровне. То есть. И уже мы вот специально ходили, ездили депутатским корпусом, посещали университет Астана, знакомились с его деятельностью, знакомились с программой, как они будут готовить. При том, что сейчас у нас строится, за 5 лет будет строиться порядка более 50 школ, мы должны понимать, что это все нуждается в профессиональных кадрах. Да. Из этого количества у нас тем более 24 будет по программе «Комфортная школа». Да. То есть мы должны понимать, что в будущем у нас нехватка кадров, педагогических кадров у нас есть, их порядка 7,5 тысяч человек у нас примерно подсчет есть на ближайшие 3-4 года. И наша обязанность эти кадры готовить через размещение
госзаказа, госзаказа, грантов акимата и так далее. То есть данный вопрос уже свое решение имеет, и мы уже через год будем получать уже наших специалистов через университет Астана, Международный университет Астана. Спасибо за ваш ответ. Следующий вопрос. В этом году в рамках предвыборной кампании будут ли учтены пожелания граждан в сфере здравоохранения? Конечно, сфера здравоохранения также является для нас одним из социально ориентированных основных направлений. Совместно с Акимом города у нас подписан план мероприятий на трехлетний период по развитию столицы, именно системы здравоохранения столицы. Да. Здесь вопрос в чем? Да, были много нареканий и жалоб со стороны жителей в части состояния объекта здравоохранения, но за последний год уже 10 объектов отремонтированы. Наверное, видите, там взрослый корпус 4-й поликлиники, 5-й поликлиники, 8-й поликлиники. Сейчас заканчиваются ремонтные работы 1-й городской детской больницы. Конечно, на стороне не остаются вопросы материального оснащения, то есть новое оборудование, операционное и так далее. Плюс к этому в прошлом году было закуплено 160 машин скорой помощи нового формата, из них тем более 20 машин реанимационные. То есть каждым разом система здравоохранения улучшается, да. Но есть также вопросы в части ГОБМП, отдельные виды орфанных заболеваний, которые требуются отдельного решения, конечно. Ну, плюс к этому есть вопросы сейчас уже необходимо начать дооснащать, либо ремонтировать наши многопрофильные городские больницы. По ним у нас, конечно, отдельное решение будет принято. Плюс к этому сейчас вы должны понимать, что рождаемость в городе очень высокая. Уже наши 3 родильных дома не справляются, поэтому было принято решение строить новый 4-й родильный дом, да, перинатальный центр, полноценный, комплексный. Плюс к этому сейчас ведется работа по проектированию полноценной больницы для жителей района Сарыарка. В районе Коктал-парка у нас участок определен. То есть вот эти вопросы, конечно, будут решаться. Плюс к этому у нас система поликлиник, это, наверное, одна из таких серьезных работ, которые проводятся, потому что поликлиники снимают почти 70-75% обращений граждан, то есть на своем уровне. И уже в больнице едут уже оставшиеся люди, там человек, ну где-то, скажем, процентов 15-20 от обратившихся уже на операционные вещи, уже на глубокое системное лечение уже идут. Поэтому также ведется строительство 5 частных поликлиник, которые также будут решать систему нагрузки, которые сейчас у нас есть. У нас есть ряд поликлиник, которые государственные, где, например, проектная мощность, скажем, 30-35 тысяч человек должно быть, а они обслуживают больше 90 тысяч человек. То есть по-любому нагрузка есть, и необходимость есть в строительстве новых поликлиник, как государственных, так и частных, потому что сейчас система, скажем, ФОМСа обеспечивает полноценную, скажем, работу, полноценную деятельность как частных поликлиник, так и государственных. То есть здесь за счет закрепления населения по своим ответственным зонам участка. Спасибо. Вопросы от tengrinews.kz. Итак, первый вопрос. Какие планы по пантеону, построенному под Астаной? Сколько мест там осталось? Будут ли расширять пантеон, когда все места окажутся заняты? Здесь должны понимать, что когда мы это заседание проводили, да, немножко некорректно подали информацию нашей СМИ, коллеги, конечно, и разговор с СМИ у нас конкретно, заседание Маслихата не было касательно пантеона. У нас вопрос был в целом цифровизации ритуальных услуг, в целом состоянии кладбищ города и так далее. То есть здесь я коллег тоже попрошу, когда информацию вы даете населению, чтобы объективный и правильный подход был в этом направлении.
Вы должны понимать, что проект «Пантеон», он незавершенный проект. На сегодняшний день только завершается реализация только первого пуска, первой части проекта. Поэтому в рамках первого проекта мы уже туда посещали, выездное совещание было. И на сегодняшний день по «Пантеону» не только, которые нам озвучивали представители района 4 мест, не 4 места, а там более 40 мест имеется. Этого достаточно, да, потому что по «Пантеону» есть отдельные положения, утвержденные постановлением правительства, есть порядок и так далее. И здесь нет необходимости такой резонансный шум поднимать. «Пантеоны» имеются так же, как и в других странах. Это стандартные процедурные вещи, это вопросы государственного уровня масштаба, потому что такие «Пантеоны» у нас имеются. Если, так скажем, на постсоветском пространстве, на СНГ, есть такие «Пантеоны» в Москве, есть такой же «Пантеон» в Азербайджане, Баку, такие «Пантеоны» имеются и в других государствах. Поэтому, возможно, да, с наименованием «Пантеона», может быть, мы подумаем еще как-то по-другому назвать, потому что кішкене қазақшаға келсек, «Пантеон» кішкене жараспайтын сияқты, да, қазақшаға айтсақ. Ну, это уже вопрос прерогативы, скажем, совместно с министерством будем этот вопрос работать, да, и акиматом также. Но в данный момент мест там достаточно. И работы по реализации проекта дальше завершится в полном объеме, в полном сроке. Никаких вопросов здесь нет. Следующий вопрос. Какие улицы планируют переименовать в Астане в ближайшие годы-два? Сколько таких улиц? И сколько средств на это потребуется? По переименованию улиц конкретных цифр нету. Город строится, город развивается. И у нас очень много проектных улиц, которые называются цифрами там. Если помните, у нас до этого 4 района было. На каждый район свой код есть. Там, например, Алматинский район, это А идет улица название. Сарыарка, С, Исиль, Е. Поэтому конкретных у нас таких планов нету. Все в рамках работы ономастической комиссии. Есть порядок, есть правила рассмотрения обращений. Многие думают, что улицы взяли и просто так переименовали. Есть много вопросов, да, и есть специальный порядок утверждения или переименования составляющих частей города, улиц, проспектов и так далее. То есть ономастическая комиссия города коллегиально решает, после этого проходит публичные слушания, после этого только общественный совет проходит, после этого направляется на рассмотрение республиканской ономастической комиссии данный вопрос. И после того, как республиканская ономастическая комиссия принимает решение протокольное, только после этого начинается процедура уже наименования, и то после этого к нам на сессии еще раз утверждается вот этот вопрос, уже на сессии маслихата. Поэтому процедура переименования и так далее улиц нелегкая, всегда вызывает спорные моменты, резонансные моменты, да, потому что все хотят, чтобы родным, близким, предкам эти улицы наименовать, обозначили эту улицу, их в честь них. Но здесь должны понимать, что просто так ничего не происходит. Есть специально утвержденный перечень географических наименований, географических мест по республике. Специальный перечень есть по наименованиям населенных пунктов, либо каких-то природных местностей и так далее, географических наименований. Есть специальный перечень тех государственных деятелей, которые остались, скажем, в истории нашего государства, тоже отдельный перечень есть. Но данные перечни сейчас пересматриваются, могу сказать, да, и, скорее всего, будут внесены изменения и поделены также. Потому что наших деятелей, которые в списке утверждены государственных, надо поделить на исторические, на современные и так далее. Это мнение, наверное, образовалось давно в обществе. Эти работы сейчас республиканской ономастической комиссии ведутся. Шания Уранкаева, ВУЗ Медиа.
Ранее вы говорили, что с начала года возможно повышение стоимости проезда в автобусах. Есть ли предварительные расчеты и когда планируется это повышение? Опять неправильная подача информации. Если вы видели, это прямой эфир был. Да. В прямом эфире я конкретно сказал, что до конца года повышение стоимости проезда общественного транспорта мы не рассматриваем. Да. Возможно, на следующий год была озвучена эта информация. Потому что вы должны понимать, что общественный транспорт, стоимость по городу у нас конкретно поддерживается за счет местного бюджета, за счет субсидирования. Да. Потому что мы 90 тенге уровень сохраняем уже в течение 9 лет. За последние 9 лет стоимость транспорта в столице не менялась. Несмотря на то, что дизтопливо, ГСМ подорожал, запасные части, комплектующие, оборудование, все подорожало в разы. Да. Мы данный вопрос пока не рассматриваем. С учетом рыночных ситуаций, конъюнктуры рынка, состояния этой отрасли, возможно, в начале года следующего рассмотрим. Но пока речи о повышении стоимости проезда не ведется и нету. Жақсы, рахмет. Бізге келіп түскен сұрақтар легі осы. Біз бүгінгі онлайн баспасөз мәслихатын аяқтаймыз. Құрметті Ерлан Ермекұлы, біздің алаңымызға келіп, пайдалы ақпараттармен бөліскеніңізге алғыс айтамын. Рахмет. Спасибо за внимание. Мы на этом завершаем наш онлайн брифинг. Амандықта жүздескенше.